Құрметті менің оқырмандарым, қадірменді ата-аналар, қазіргі уақытта мерзімді әскери қызметін өтеп жүрген сарбаздардың ата-аналарына үндеу жасағым келеді. Соңғы кезде маған үйіне оралған, әскерден босатылған сарбаздардың ата-аналары жиі хабарласып жатыр. Олар балаларының келісімшарт бойынша әскери қызметке орналасу кезінде белгілі бір қиындықтарға кездесетінін айтады. Медициналық комиссия, арнайы тексерулер, құжаттарды рәсімдеу сияқты мәселелер уақыт алады. Сондықтан менің сіздерге берер кеңесім бар. Егер сіздердің балаларыңыз қазір мерзімді әскери қызметін өтеп жүрсе, және келісімшарт бойынша әскери қызметке қалысы келсе, рапортты дәл сол әскери бөлімде қызметін өтеп жүрген кезде бергені дұрыс. Бұл әлдеқайда жеңіл әрі жылдам болады. Ал әскери бөлімнің басшылығы бәрібір демалыс беріп, ата-анасымен, жақындарымен кездесуге мүмкіндік жасайды. Келісімшарт бойынша әскери қызмет бұл тұрақты жұмыс, әлеуметтік кепілдіктер, қаржылық тұрақтылық және болашаққа сенімді қадам.